Сәлем достар, сіздермен Дархан Кейзет. Бүгін біз деген агент номер 8-ге қарсы шығатын боламыз. Я баяғыша біз стандартын ойнап жатырмыз. Біз деген қайсысын ойнайық достар. Командай болайық, гонкалар және әрине рет на картаны істейміз. Ренжімеңіздер. Мен ауырттым, кешіріңіздер. Бүгін баяғыша агент номер 8 болайық. Біз бая алдыңғы жолында біздеген тон ойнағанбыз. Көптен бір видео шықпай кетті. Ауырып қалғанмын. Әрине біз ол деген дұрыс ойлаппын. Аңғарыңыздар, шоны көріңіз. Раваш болмайды, айтып қойайын. Раваш болмайды. Керек. Ол дейін, одан әлі. Оны бастамасы. Шанынан келді. Ай, достар, көп қалдық. Әлі 9 минут бар. Точно. Достар, кешіріңіздер. Стоп қалып. Деп айта алмайын. Шанс бере салайық. Мен қасында інім отыр. Сена, Гумбертрово. Және кеттік. Оның жүр. Бізде 9, ода 16 достар. Неге мен өтімді? 18? Күншке орай мен бүгін оқытқа келдімін. Неге десеңіздер? Қаттойын. Мен оған шанс бердім ең басында. Жүрмейді. Бесіне болып жатыр мен негізі. Өкілді бәрі болып жатыр. Ұрыдық қойды.
26 tane de. Sen sahibisin. Yavaş bir oynayalım. Kendi bol oyunlarını unuttum. Sağ olun dostlar.